Pinduoduo сайтынан заказ берген товарыңыз тез келу үшін мына лайфхакты қолданыңыз. Ең алдымен каналыма тіркеліп қойыңыз, видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыз. Түсінбей қалуыңыз мүмкін. Pinduoduo сайтына кіріп, мына жоғарыда поиск бөліміне өзіңізге керек товарды өзіңізге қалаған тілде жазсаңыз болады. Қазір Pinduoduo сайты орыс, ағылшын, қазақ тілінде қабылдай береді. Себебі сұраныс осы тілдерде өте көп. Маған мысалға не керек? Өзіме керек товарды мысал ретінде алайын. Маған кроссовка дейін, иә? Қарап тұрсаңыздар, мен орыс тілінде жаздым. Поиск бөлімінде маған сонда да шығарып берді. Негізі көбінесе қытай тілінде жазсаңыздар, выбор көп шығады. Енді біздің тапсырыс берген товарымыз қалай тез келу үшін, қазір сіздерге көрсететін боламын. Мына жоғарыдағы 5-ші қатардағы иероглифтің үстін басамыз, үш сызықпен тұрған. Маған осындай окошко ашылды. Төменде плюс батырмасымен 4 иероглифтен тұрған сөзді басам үстін. Және дәл осы жерде маған товарлардың шыққан қалалары жазылып тұр. Енді осыны түсінікті болу үшін скриншоттап Яндекс переводчикқа салып аламын. Қарап тұрсаңыздар, мына жерде Гуанчжоу деп тұр, иә? Көбінесе осы Қазақстанмен жұмыс жасайтын карголар Гуанчжоу қаласында орналасқан. Ең алдымен сіздерге ескерту, сіздердің складтарыңыз, каргоңыздың қытай склады қай қалада екенін біліп алыңыздар. Сол арқылы осы плюс батырмасын басып қалаңызды тауып аласыздар. Егер де Гуанчжоу қаласында болса, мына жерде 7-ші қатарда тұрған иероглифті басам. Енді төмендегі мынау 1Б деген сөздің үстін басам, қызыл бояумен боялған. Енді маған дәл осы Гуанчжоу қаласындағы аяқ киімнің түрін шығарып берді. Мен дәл осы аяқ киімді тапсырыс берсе, ана жерде төмендегі қызыл батырманы басам, түрін және де мына астынан размерін таңдаймын. Енді 179 юанға шығып тұр екен. Төмендегі қызыл батырманы басып мен алатын боламын. Яғни осы тапсырыс берген товарым маған 6 немесе 10 күнде келеді. Сіздерге айтқанмын, бағана өздеріңіздің қытай складтарыңыз, каргосы қай қалада екенін біліп алыңыздар. Сол кезде оңайырақ болады. Тағы да повторно түсіндірейін. Мына үш сызықты басамын, иә, жоғарыда тұрған. Енді осы плюс батырмасын басу арқылы сіздер өздеріңіздің қытай складтарыңыз қай қалада екенін тауып, осы жердегі сөздерді переводтап, Яндекс переводчикқа салып, үстін бассаңыздар, сіздерге сол қаланың товарлары шығады. Видео пайдалы болса, таныстарыңызбен бөлісіп, каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Алдағы уақытта көптеген осы Pinduoduo сайтының фишкалары, лайфхактары, қыр-сырларымен міндетті түрде бөлісетін боламын. Және де шортс видеоға, распаковканы күнде салып отырамын. Ендеше сау болыңыздар.